Сәлем, достар! 5-ші арна эфирінде кеншілер Астанасының спорттық өмірі туралы молынан баяндайтын жаңа бағдарлама «Спорттық бестік» 5-ші арнада. Алдағы жарты сағатта қарағандылық спортшылардың қатысуымен өткен негізгі спорттық іс-шаралар туралы айтатын боламыз. Жарыстар туралы есептер, спортшылармен сұхбат, Қарағанды спортының тарихына шолу және тағы басқа қызықтар алдымызда. Жат жерде жүлделі орыннан көрінген жас саңлақтар. Қарағандылық спортшылар Аида Тойшыбекова мен Алгер Кәріғұлов самбадан жастар мен жасөспірімдер арасындағы әлем біріншілігінде алтын мен қоладан алқа тағында. Байрақты бәсеке Грекияның Салоники қаласында өтті. Жарысқа 26 елдің спортшылары қатысты. Қазақстан құрамасы сапында Қарқаралы қаласының спортшысы Аида Тойшыбекова өнер көрсетті. Жартылай финалда Аида украиндық спортшыны 8-0 есебімен жеңді. Алтын медаль үшін айқаста ресейлік Нәзік Жанды айқын басымдықпен жеңіске жетті. Тренерлеріме өте алғыс білдіргім келеді. За поддержку дегендей. Алла қаласа, олимпиада самбо олимпиада қосылса, олимпиада кіруге күресіп алтынмен қайтуға. Сонымен қатар әлем біріншілігінде Қарағанды облысының жас спортшысы Алдияр Қарғұлов қола жүлдегер атанды. Самбошы 4 жекпе-жектен кейін 54 келі салмақ дәрежесінде 3-ші орынға ие болды. Жасым 17-те, Қарағанды облысының спорт колледжінде оқимын. Қарсыластарым өте мықты болды. Сол әзірбайжандық қарсыласыма есе жіберіп қойдым. Одан кейін израильдық палуанмен күрестім. Соның қола жүлде үшін белорус палуанмен күрестім. Алда осы кеткен қателікті түзеу әлем чемпионы, олимпиада чемпионы болу алғашқысы. Спортшыларды әлем чемпионатына дайындау Щучинск қаласында өтті. Жас спортшылардың жаттықтырушылары шәкірттерінің ел намысын абыроймен қорғанына дән риза. Бірінші күн кешке жиналысты өткізгенде Алдияр мен Аидаға айттым. Сіздер бәлемі 1000 шақырым жүріп келесіңдер. Ұлы даланың баласыңдар деп. Батырлар ұрпақсыңдар. Сендер өшіре кеп қазақ екенін дәлелдеуің керексіңдер деп. Осындай мотивация сөздері ол екі балаға айтты мен. Енді көрдіңіз ғой, еңбегімізді ақтарды ол екі бала. Соңғы күнде Аида кішкене суық тиген ба, или ұйқысы қанбады былай кішкене жүрді де. Сол айттым, қарындасым ау, жинал дедім. Біз жылда келе бермейміз осы жерге. Қазақ екенімізді дәлелдеу керекпіз деп. Жалпы командалық есепте Қазақстан жастары құрамасы ұлдар мен қыздар арасында Ресей мен Өзбекстаннан кейін 3-ші орын алды. Қарағандыда алғаш рет үлкен теннистен халықаралық турнир өткізілді. Жекелей және жоптық сында бақ сынасқан спортшылар жарыстың жеңімпаздарын анықтады. Бәсекенің ақтық ойындарында біздің түсірілім тобы болып қайтты. Кеншілер Астанасында ұйымдастырылған жарыс Қазанның 18 мен 24 аралығында өткізілді. Әлемнің 17 мемлекетінен келген теннисші қыздар жаңа теннис орталығының корттарында жалпы жүлде қоры $50,000 құраған турнирде кім мықтыны анықтады. Қазақстанның намысын теннис турнирінде Жібек Құланбаева, Гөзәл Айнединова, Екатерина Дмитриченко секілді тәжірибелі спортшылар, сондай-ақ ұйымдастырушылар тарапынан еліміздің бірнеше жас спортшылары арнайы шақыртуға ие болып жеңіске күресуге мүмкіндік алды. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев өзінің соңғы жолдауында елімізде бұқаралық спортты дамытуға ерекше назар аударды. Қазақстан Теннис Федерациясы бұл мәселені кейінге қалдырмай, қазір елімізде көптеген халықаралық турнирлер өтіп жатқанын көріп отырмыз. Өткен айда Нұр-Сұлтан қаласында әйелдер мен ерлер арасындағы 250 сериясының ірі халықаралық турнирі өтті. Міне, қазір біз Қарағандының алғаш рет көптеген елдерден қатысушылар жиналған осындай ірі халықаралық турнирді қабылдап жатқанын көруге мүмкіндігіміз бар. Жекелей сынның ақтық ойынында Ресейден келген Екатерина Казионова мен Беларусь теннисшісі Юлия Готовка бақ сынады. 32 спортшының арасынан үздік ойындармен суырылып финалда жолыққан екі теннисші де жүлде үшін болған кездесуде қолдан келгенін аянып қалмады. Тартысты ойынның бірінші сетінде 7-5 есебі тіркелді. Дегенмен жарыстың екінші теннисшісі болып бағаланған Беларусь спортшысы өзінің мықтылығын дәлелдеп, екінші сетте 6-0 есебімен айқын жеңіске жетті. Нәтижесінде тәжірибелі Юлия Готовка шаһарымызда алғаш рет өткен ауқымды турнирдің жекелей сынында жеңімпаз атанды. Иә, тұтастай алғанда ұйымдастыру деңгейі жоғары, бәрі әдеттегідей жақсы болды. Қазақстанда маған барлығы өте ұнайды, барлық матчтар күрделі болды. Ең ұзақ кездесу бельгиялық теннисшіге қарсы алғашқы айналымда болды. Ерекше болған ойын ретінде осы кездесуді айтар едім.
Жұптық жарыста қазақстандық Жібек Құланбаева, польшалық спортшы Мартина Кубкамен бірге тамаша ойын өрнегін көрсетіп, ақтық сында сербиялық Тамара Курович пен эстониялық Елена Малыгинадан басым түсті. Қазақстандық польшалық жұп 2 сетке созылған матчта 7-5, 6-4 есебімен жеңіске жетті. Айта кету керек, бұл жеңіс небәрі 21 жастағы Жібек Құланбаеваның спорттық жолындағы 13-ші және ITF-W25 деңгейіндегі бірінші табысты жеңісі. Я бүгінгі матч өте тартысты өтті. Қарсыластарымызда өте жақсы ойнады. Бізде қолдан келгенше тырыстық. Тартысты кездесуде әр ұпайға талас шиеленіске толы болды. Финалға дейінгі жолымыз оңайға соқпады. Біз алғашқы екі кездесуде супер тайбрейкте жеңіске жеттік. Бірінші матчта жеңілістің аз-ақ алдында болып, матч бол кезінде жинақылық таныттық. Кешегі матчта өте күрделі тартысты өтті. Барлық ойындар жалпы алғанда қиын болды. Турнирді ұйымдастыру деңгейі тамаша. Мұндай ауқымды жарыс Қарағандыда алғаш рет өткізіліп жатыр. Корттар өте жақсы. Қонағы барлығы керемет, барлығы супер. Теннис елімізде қарқынды дамып келе жатқан спорт түрі болып саналады. Өткен жылдың соңында бой көтерген жаңа теннис орталығында бүгінде 600-ге жуық бала тәрбиеленіп, спорттың қырсырын меңгеруде. Аталған орталықта қараша айында жасөспірімдер арасындағы халықаралық турнир өтеді деп жоспарланып отыр. Қарағандылық 61 жасар тұрғын дзюдодан ардагерлер арасында әлем чемпионы атанды. Біздің түсірілім тобымыз Португалиядан оралған спортшымен жүздесіп қайтты. 21-24 қазан аралығында Португалияның Лиссабон қаласында дзюдодан ардагерлер арасында әлем чемпионаты өтті. 2020 жылы коронавирус пандемиясына байланысты ардагерлердің әлем чемпионаттарын өткізу тоқтатылған. Аға буын өкілдері 2 жылда алғаш рет күш сынасуға мүмкіндік алды. Ең қиын схватка сол австрийспен болды. Кох деген жақсы көрсеткен, бұрына көрсеткен жігіт. Соны басымдықпен оттым. Қосымша уақытта. Біздің жігіттер өте жақсы көрісті. Қазақтар бәрлігі ешқайсы жанын айнамай көрсікті деген болады. Ауырып тұрса да іштеңге қараған жоқ. Только алға, алға, алға. Нәсіпқұл Тыныбаев финалда австриялық Курт Рейнхольдті жеңді. Нәсіпқұл Амантайұлы өзінің барлық жекпе-жегін алдын ала есебімен қосалғанда, таза ипонмен, онда нөл есебімен жеңгенін атап өткен жөн. Жарысқа 44 елден 400-ден астам спортшы қатысты. Лиссабон деген өте әдемі қала екен, өте мәдениетті. Бізге ұнады. Біздің Қарағанды, Қазақстаннан 35 адамдай бардық. Мен өзі осы додаға қатысқаныма өте қуаныштымын. Тренер жұмысым 40 жылдағындай өзі тренер жұмыста жұмыс істеп жатырмын. Я осы Қарағанды қаласында. Сол дзюдо күресінен балалар тәрбиелеймін. Нәсіпқұл Тыныбаева осы жетістіктен бөлек Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы. Оның кәсіби қызметінің артында көптеген марапаттар мен жеңістер бар. Ал самбо мен дзюдодан әлем чемпионы, қазақша күрес самбо және дзюдодан Қазақстан Республикасының бірнеше дүркін чемпионы, Багран спартакиадасының 2 дүркін чемпионы. Оның жетістіктерінің тізімін шексіз санауға болады. Сонымен қатар Нәсіпқұл Амантайұлы Асқартау әкем мықты жаттықтырушы және табанды тәлімгер. Оның ұлы Жәнібек дзюдодан Қазақстан құрамасында өнер көрсетеді. Болашақта енді олимпиадасы бар, осы ардагерлердің соған қатысу керек. Оған бір жылдай уақытымыз бар. Токио қаласында май айында болады. Оған біз әлі Алла қаласа дайындалып үлгереміз. Оған барлық жағдайлар бар. Шама келгенше оған дайындаламыз. Қорытындылай айтқанда Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте 3-ші орынға ие болды. Қоржынға 7 алтын, 4 күміс және 9 қола медаль түсті. Біз ардагер спортшыларға жаңа шыңдарды бағындыруда және жас буындарға лайықты үлгі болуды тілейміз. Қарағандылық спортшы бразилиялық джиу-джитсудан Ресей чемпионатында жүлдегер атанды. 16-17 қазанда Мәскеуде бразилиялық джиу-джитсудан ACB JJ Russian Open Championship лигасының ашық чемпионаты өтті. Жарыс бүкіл Ресей мен жақын шетелден 55 командадан 500 қатысушыны жинады. Қазақстан атынан 4 спортшы қатысты, олардың 3-і елге жеңіспен оралды. Біз Қарағандыдан кіші құрамамен бардық. Абаев Асанәлі 30 келі салмақ дәрежесінде кимономен күрескенде 1-ші орын алды, кимоносыз 3-ші орын алды. Және Қабдырахман Айсар кимоносыз күрестен 3-ші орын алды. Кимоносыз күрес бізде греплинг деп айтылады. Және де өзімде қатыстым 65 келі салмақ дәрежесінде 2 күн 1-ші орын алдым кимономен және кимоносыз.
Айбар Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің көлік жол факультетіне оқуға түскеннен кейін 17 жастан бастап спортпен айналысады. Осы жеңісті есептемегенде оразалы Айбардың көптеген жетістіктері мен жеңістері бар. Қыркүйек айының ортасында Абу-Дабиде 5-ші Азия чемпионаты өтті. Онда спортшы 62 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде қола медаль жеңіп алды. Келгеннен кейін Алматы қаласында өткен грэпплинг бойынша ашық халықаралық турнирде күресіп, кәсіпқойлар арасында бірінші орынға ие болды. Қарсыластарым өте мықты болды. Сол Ресей құрамасының спортшылары болды. Жалпы айтқанда 5 кездесу өткізіп, 5-ігінде жеңіске жеттім. Дайындығым жақсы өтті. Бапкерлерім Кучанов Марат пен Сейдуали Нұржанның қарауында өтті. Күнде 2 жаттығу істедік. Таңертең кешке. Айбар болашақ салауатты ұрпақтың қалыптасуына үлес қосу ниетімен бөлісті. Ол спортшы, сонымен қатар бразилиялық джиу-джитсу мен грэпплингтен жаттықтырушы. Қазір сәтті люкстрой атауымен бразилиялық джиу-джитсу академиясы қалыптасып жатыр. Онда ол бас бапкер болады. Бізде алдыда қазір 26 қазанда біз Сербияға, Белград қаласына ұшамыз. Ол жерде грэпплингтен әлем чемпионаты өтетін болады. Қазіргі таңда сол жарысқа дайындалып жатырмын. Одан кейін, тағы бір аптадан кейін Абу-Дабида бразилиялық джиу-джитсудан әлем чемпионаты өтетін болады. Сонда да қатысатын боламын. 62 келі салмақ дәрежесінде оған да қазір дайындалу үстіндеміз. Жерлесімізді оның кезекті жетістігімен құттықтаймыз. Әлемдік аренада табыс тілейміз. Қарағандыда олимпиада чемпионы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Серік Сәпиев атындағы бокстан 14-15 жастағы жасөспірімдер арасында 9-ші республикалық турнир өтті. Еліміздің 8 өңірінен келген жұмыр жұдырықтылар кіл мықтыны сарапқа салды. 25-29 қазан күндері Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында аймақтық біріншілікке арналған жарыстар өтті. Мұнда республиканың 8 өңірінен 222 жас спортшы қатысты. Турнирде спортшылар 14 салмақ дәрежесінде жеңіс үшін күресті. Чемпионаттың тәлімгері Серік Сәпиев осындай жарыстың жас спортшыларына не беретіні, сондай-ақ келесі жылы 10-ші мерейтойлық турнирді халықаралық деңгейде өткізіп, басқа елдерден спортшыларды шақыру туралы пікірмен бөлісті. Большой праздник для любителей бокса. Жалпы бұл бокс әуесқойлары үшін шәкірттерінің өсіп, тәжірибе жинап, одан әрі дамуын қалайтын жаттықтырушылар үшін үлкен мереке. Мұндай жарыстар оларды ересек боксқа дайындайды. Мен Қарағанды облысының әкімдігіне және спорт басқармасына осы чемпионатты ұзақ жылдар бойы өткізіп келе жатқан ұйымдастырудағы қолдау үшін, сондай-ақ демеушілері үшін алғысымды білдіремін. Осындай жарыстар біздің өңірде боксты дамытып, жас спортшыларға тәжірибе жинауға мүмкіндік береді деп есептеймін. 63 келі салмақ дәрежесіндегі турнирдің жеңімпаздарының бірі 68-ші мектеп оқушысы. Ал Геннадий Головкин атындағы спорт кешенінде бокспен айналысатын 14 жасар Мадияр Ербосынов болды. Жас спортшы шамамен 5 жыл бойы бокспен айналысады. Бүгінгі бой маған қиын болды. Қостанайдың баласымен шықтым. Әрине, чуть-чуть басымдықпен, кішкене басымдықпен жеңіп кеттім. Осы мен үшін, осы өзіміздің жерлесіміз Геннадий Головкин. Геннадий Головкинға еліктегім келді, бала кезден бері. Сол боксқа қызықтым, бокс маған ұнайды. Сол айтарым, барлығына жеңіс тілеймін. Ешкімде жеңілуге келмейді, бәрі жеңілуге келеді. Ең мықтысын жеңсін. Мұндай кездесулер тек өңірде ғана емес, елімізде де бокстың дамуына ықпал етеді. Бұл жас спортшыларға тәжірибе беріп, ұлттық құрамаға кіруге мүмкіндік туындатады. Турнир жеңімпаздары мен жүлдегерлері марапат ретінде дипломдар, медальдар мен ақшалай сыйлықтар алды. Сондай-ақ бағалы сыйлықтар мен үздік техника үшін, жеңіске деген ерік үшін және объективті төрешілік үшін номинациялар бойынша марапатталды. Енді бұл жас спортшылар біздің Қазақстанның боксының болашақтары. Әзірге біз ең жақсы балалар таңдап, ертең біздің қазақ елінің атын, біздің көк байрақты әлем біріншілігінде де олимпиада ойындарында осы балалар қорғайды, біздің қазақтың елінің намысын қорғайтын біздің жастар осылар. Соларды енді арасынан іріктеп, жастарды алып, әрі қарай дайындаймыз. Енді бұл жастардың арасында Құдай қаласа келесі жылы Азия біріншілігі бар. Соған дайындаламыз. Чемпионат қорытындысы бойынша Қарағанды облысының боксшылары жалпы есепте қарсыластарын жеңіп, 7 алтын және 6 қола медаль жеңіп алды. Екінші орынға Нұрсұлтан қаласының спортшылары шықты. Үшінші орынды Павлодар қаласының боксшылары иеленді.
Дене шынықтыру және спорт басқармасы әлем чемпионаттарының жеңімпаздарымен кездесу өткізді. Жерлестеріміз дзюдодан ардагерлер арасындағы халықаралық біріншіліктерде классикалық және зілтемірді жатып көтеру, кір көтеру бойынша 8 алтын медальді жеңіп алды. 22-31 қазан аралығында Литваның Вильнюс қаласында классикалық және жабдықталған штангыны жатып көтеруден әлем чемпионаты өтті. Бұл жарыстарға 30-ға жуық ел және 2 тәртіптік бағыт бойынша 800-ден астам спортшы қатысты. Ардагерлер арасында 72 жастағы Дәрібай Оспанов жеңімпаз атанды. Дәрібай Қараманұлы Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы және оның басты тәрбиеленушісі ұлы Қараман Абдулкарим Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері. Мен бұл спорт түрімен 56 жасында бастадым. Содан міне 16-17 жыл болды. Шүкір Аллаға, 2 рет чемпион, 2 рет күміс жүлде көр әлемнің, 4 рет Азияның жеңімпаз атандым. Қазақстанның 12 рет чемпионы болдым. Қазақстанда 10 рет рекорд жасадым. Қараман Абдулкаримның 18 жасар тәрбиеленушісі Антон Марченко штангыны жатып көтерудің классикалық және жабдықтау түрінен абсолютті біріншілікті жеңіп алды. Және де оның жаттықтырушысы Қараман Абдулкарим сол түрлер бойынша 2 күміс медаль алды. Жас спортшы бұл чемпионат оған оңай болғанын және мықты бәсекелестерді көрмегенін айтты. Алматы қаласында мамыр айында өтетін әлем чемпионатына қатысу жоспарда бар. Большое спасибо тренеру моему. Маған демеушілік көрсеткен барлық адамдарға, жаттықтырушыма, Қараман Абдулкаримге үлкен рахмет айтқым келеді. Менің міндетім бірінші орынға ие болу болды. Мен бұл тапсырманы орындадым және жаттықтырушыға өзіме көп нәрсеге қабілетті екенімді дәлелдедім. Мен бұл спорт түрімен шамамен 4 жыл айналысамын. Алдағы уақытта жаттықтырушы болғым келеді. 2021 жылдың 21-24 қазан аралығында Португалияның Лиссабон қаласында дзюдодан ардагерлер арасында әлем чемпионаты өтті. Облыстық кешенді мамандандырылған балалар жасөспірімдер мектебі жаттықтырушы оқытушысы Дәурен Қожин, мен Жас Сұңқар спорт мектебінің жаттықтырушысы Нәсіпқұл Тыныбаев өз салмақ дәрежесінде алтын медаль жеңіп алды. Дәурен Саматұлының басты қарсыласы испандық Галон Барбосса болды. 2019 жылы Маракеш қаласында ардагерлер арасында әлем чемпионаты өтті. Онда испандық бірінші орын алды, ал Дәурен Қожин үшінші орынға ие болған еді. Оның айтуынша жекпе-жек қиын болды, бірақ биыл ол жеңіске жетті. Өзімнің бала кезден сонда арманым болатын, Қазақстанның туын желбіретсем деген, сондай жетіске осындай жасқа жетті. Аллаға шүкір, Қазақтың туын көтеріп желбіретіп отқаныма өзім қуаныштымын. Өзім сол мені қолдап, осындай жебеп, осында жарысқа жіберіп жатқан ағайын туыстарыма, бауырларыма, әке-шешеме қолдау білдіріп жатқан барлықтарына алғысымды айтқым келдіреді. Оларға үлкен рахмет. Спортшылар мен олардың тәлімгерлерін жеңістерімен құттықтаймыз. Әлемдік аренада табыстар тілейміз. Мұз айдының бағындырған жас саңлақтар. Балалар арасындағы мәнерлеп сырғанау жарысынан қарағандылық команда олжалы оралды. Ортақ есепте бірінші орын және 5 алтын медаль. Жақында конькимен мәнерлеп сырғанаудан балалар спорт мектептері арасында чемпионат өтті. Елдің 9 облысынан келген 25 команда Шымкент қаласында бас қосқан. Олардың арасынан қарағандылық спортшылардың шоқтығы биік болып, нәтижесінде команда бірінші орыннан көрінді. На прошлых соревнованиях. Былтырғы жарыста да біз бірінші болғанбыз, бірақ осы жылы жүлдегерлер саны 30%-ға көбейді. Бәсекелестеріміз жақсы дайындықпен келген, сондықтан медальдар жеңіп алу оңайға соқпады. Соған қарамастан біздің балалар шешуші сәтте өздерін жігерлендіре алып алға озды. Басқалар мықты болса, біз мықтырақ болып шықтық. Жарыста музыка мен қимылды әсем үйлестірген қатысушылардың жалпы саны 100-ден асады. Ал аймағымыздан шыққан командаға 16 мәнерлеп сырғанаушы таңдалынған. Солардың бірі 12 жасар Кира Плахута, екінші жыл қатарынан алтын медаль иеленіп отыр. Біздің команда бірінші орын алды, ал менде алтын медаль. Қысқа еркін бағдарламада мен өзімді жақсы көрсеттім. Бірақ еркін бағдарламада бір рет құлап қалдым. Қуанышқа орай, бұл маған жеңіске жетуге бөгет болмады. Қарағандылық спорт мектебі командасының қоржынында 5 алтын, 4 күміс, 2 қола медаль және 1 ортақ жеңіс. Алдыңғы жылмен салыстырсақ, биыл жетістіктердің саны мен дәрежесі арта түскен. Ендеше жас спортшыларымыздың болашақта мұз үстінде де өмір жолында да еш сүрінбесін деп тілейміз.
Ата дәстүрдің жалғасы болған Бекзат өнерді дәріптеу Бұхар Жау ауданының Ботақара кентінде дәстүрлі бүркітшілер қатысқан Сарыарқа 2021 облыстық чемпионаты өткізілді. Жыланды тауының етегінде осы ежелгі ұлттық өнердегі үздік атақ үшін қала мен аудандардан келген 15 спортшы бақ сынасты. Саят құрып жүгірген аңға бүркіт салу қазақтың ежелден бері келе жатқан дәстүрі. Осы дәстүрді әлі күнге сақтап келе жатқандар бар. Бүркітшілер арасындағы облыстық чемпионат Бұқар Жырау ауданы Ботақара кентінің маңында орналасқан Жыланды тауының етегінде осымен 5-ші мәрте өткізілді. Жыл сайын аталмыш спорт түріне адамдардың қызығушылығы артып келеді. Бүгін біз Қарағанды облысында Бұқар Жырау жерінде жыртқыш құстармен аң аулаудың яғни саятшылық бойынша кезекті чемпионатты өткізіп жатырмыз. Мұнда ең үздік бүркітшілер мен сұңқар баптағандар жиналды. Олар бүгін өз шеберліктерін сіздер мен біздерге көрсетуге сақадай сай дайындықпен келіп отыр. Жарысқа Қарағанды, Шет, Ақтоғай, Жаңарқа, Қарқаралы және Бұқар Жырау аудандарынан үздік деген 15 спортшы қатысып, бүркіт, қаршыға, сұңқар аталымдары бойынша сынға түсті. Ауа райы көрермендер мен түсірілім тобын қуанта алмады, ал жыртқыш құстары бар спортшылар үшін ауа райы керісінше қолайлы болды. Өзіміздің облыс Қарағанды облысына мыңда бір рахмет. Қандай жарыс ұйымда қазақтың дәстүрін жалғастырып жатқан барлық орта келіп жатқан ұйымға алғысымыз шексіз. Құстарымыз биіктен көріп, қазақи салт дәстүріміз осылай өрлей берсін, жас ұрпақтар көбейе берсін, жолын қуып. Құсбегілер алдымен бүркітті еркін ұшырып, қолға қондырды. Одан соң құстарды аңға салу бойынша сайыс өткізілді. Биылғы ұйымдастырылған жарыс Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылды. Ұлттық спорт түрлерін дамыту мен қолдау патриотизм идеясымен тығыз байланысты. Тек Қарағанды облысында ғана ұлттық спорт түрлерімен 42 000-нан астам адам айналысады. Жыл сайын бұл санның көрсеткіші өсіп келеді. Мұндай жарыстар жас ұрпаққа үлкен әсер етеді және ұлттық дәстүрлерді құрметтеуге үйретеді. Мен Есенгелді Нұрәділ болам. Мен ондамын. Зинеске ауылына келдім. Бұның аты Ақбұлақ. Бұл қазір балапан. Жарыстың демеушісі жалпы сомасы 100 000 теңгеге сыйлықтар ұсынған Ботақара кентінің кәсіпкері болды. Номинациялар бойынша бірінші орындарды Темірәлі Төлегенұлы, Досан Заңғар және Танат Османқұлов иеленді. Естеріңізге сала кетсек, 2010 жылы жыртқыш құстармен аң аулау ЮНЕСКО-ның адамзаттың материалдық емес мәдени мұраларының тізіміне енгізілген болатын. Рой Джонс тағы да Қарағандыда. Бокстан танымал спортшы ғалым Жарылғаповты еске алуға арналған халықаралық турнирдің құрметті қонағы болды. Турнирдің ашылуына былғары қолғап шеберлері, мәдениет қайраткерлері қатысты. Толығырақ келесі сюжетте. Қарағандыда Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында 17 желтоқсанда еңбек сіңірген жаттықтырушы ғалым Жарылғаповты еске алуға арналған дәстүрлі 37 халықаралық турнир басталды. Оған Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Ресей, Қытай, Қазақстанның барлық облыстары, Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларынан мықты боксшылар қатысуда. Бұл турнир жас балаларға спорт шебері атағын алуға мүмкіндік береді. Мен бұл өте беделді деп санаймын. Және де спортшылар ақшалай сыйақыларға ие болады. Өзімде осы турнирде 5-6 рет өнер көрсеттім. Сондықтан бұл турнирге қатысу жас спортшылар үшін үлкен қадам деп санаймын. Турнирдің ашылуына америкалық кәсіпқой боксшы Рой Джонс, бокстан әлем чемпионы Валерий Рачков, 1986 жылғы Еуропаның үздік футболшысы Игорь Беланов, белгілі кинорежиссер мен сценаристер Олег Степченко мен Ақан Сатаев, хоккейден Еуропа чемпионы Стэнли Кубогының екі дүркін иегері Сергей Немчинов және басқа да атақты адамдар ұшып келді. Шақырылған барлық жұлдыздар халықаралық біріншілік басталғанға дейін Қарағандының жаңа теннис орталығында болды. Бұл жерде боксқа әуестік танытатындар Рой Джонстан қолтаңба алды. Бокс орталығында америкалық боксшы қатысушыларға арнап шағын концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Турнирге 110 спортшы, оның ішінде 22 қыз қатысады. Женпаздар спорт шебері атағына ие болады. Ақшалай сыйлықтар бар. Турнир 21 желтоқсанда аяқталады. Қарағанды спортының бай тарихы бәріне аян. Ендеше тарихтағы күн айдарында алтын әріппен қалған естеліктерімізді еске түсірсек.
1956 жылы Зелентрест ауданында мотокросс жарысы өтті. 65 шақырымға созылған қос дөңгелекті тізгіндеген жүйріктер жарысына Тасаф спортшылары қатысты. Жарыс нәтижесі бойынша ең үздік көрсеткішті Әубәкіров, Май және Пяткин көрсетті. Орта есеппен алғанда олар жарыс жолын 1 сағат 16 минутта жүріп өткен. 1962 жыл қала жұртшылығы қарағандылық шахтер командасын ыстық лебіз жылы пейілмен қарсалды. Аяқ топшыларымыз гомельдік локомотивті женіп, Одессадан оралған еді. Екі қиын ойын нәтижесі қарағанды футболын жана деңгейге шығарды. Себебі шахтер женісінің арқасында келесі маусымды жоғарғы А классында жалғастырды. 1967 жыл қарағандылық Строитель хоккей командасы КСРО чемпионатында өзінің алғашқы маусымын өткізді. Мұз үстінде еркін көсілген жігіттеріміз бірінші ойынын теміртаулық командаға қарсы өткізді. Ойын нәтижесі бойынша 6-3 есебімен Металлургтер қаласының командасы жеңіске жетті. Ойынның дәл бұлай өрбуі бәріне белгілі болды. Себебі теміртаулықтар бірнеше жыл бойы КСРО чемпионатында бақ сынап жүрген, тәжірибесі жоғары команда. Ал қарағандылық хоккейшілердің орта жасы 20 жасқа. Тәжірибесі де аз. 1975 жылы Алматыда ерлер арасында халықаралық дойбыдан Қазақстанның 14-ші чемпионаты өз мәресіне жетті. Қарағанды политехникалық институтының 2-ші курс студенті Юрий Черток бұл бәсекенің чемпионы атанды. Ол бұнымен қоса орыс дойбысы бойынша республика чемпионы. Ал жүлделі 2-ші орынды да қарағандылық спорт шеберіне үміткер Гареев иеленді. 1983 жыл қарағандылық былғары қолғап шеберлері Бейбіт Ешанов пен Серік Нұрқазов әлем кубогының ақтық сынына дейін жетіп, жарыстың күміш жүлдегерлері атанды. Жарыс Италия астанасындағы Палаццо дело спорт шаршы алаңында өтті. Әлем кубогының 2-1 күміш жүлдесі қарағандылық боксшылар үшін үлкен жетістік, сонымен қатар бүгінгі толағай табыстардың алғашқы бастамасы. 1991 жыл өңіріміздегі хоккей жанкүйерлері үшін ерекше сәт. Себебі Қарағанды хоккей мектебінің түлегі мәскеулік Динамо ойыншысы Дмитрий Фролов ұлттық хоккей лигасында өнер көрсететін Calgary Flames командасына шақырту алды. Бірнеше уақыттан соң қарағандылық автомобилист командасының төл шәкірті бағымен бабы келісіп ұлттық хоккей лигасында өнер көрсететін белді клубтың ойыншысы атанды. 20-шы ғасырдың аяғы нақтыласақ 1998 жылы жерлесіміз Серік Елеуов бокстан жасөспірімдер арасындағы әлем чемпион атанды. Әлия Молдағұлова атындағы спорт мектебінің шәкірті Буэнос Айрес алаңында 5 кездесу өткізіп қарсылас шақ келтірмеді. Бұған дейін мұндай көрсеткішке боксшыларымыз 1977 жылы жеткен. Міне, араға ұзақ үзіліс салып жерлесіміз бұл жетістікті қайталады. Серік Елеуовті Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушылары Владимир Маслен мен Сайын Аратаев дайындады. 2000 жылы Будапештте өткен бокстан әлем чемпионатында қарағандылық Геннадий Головкин алтыннан алқа тақты. Ол Сабидолла Әлкеев басшылық ететін балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің түлегі. Геннадий Головкинді Виктор Дмитриев пен Ғалым Кенжебаев жаттықтырды. Талайды таң қалдырған қарағанды спорты тарих беттерінде. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Спорттық бестік 5-арнада. Аман сау болыңыздар. Спортқа көңіл бөліңіздер.